Түркістанда түрлі ұлт өкілдері бас қосты. Өңірдегі этномәдени бірлестіктердің жетекшілері облыс көлемінде жүзеге асып жатқан жұмыстарды баяндады. Мәселен, өзбек этномәдени бірлестігі 14 жылдың ішінде 40 жанұяға баспана сыйлапты. Түркістан облыс өзбек этномәдени бірлестігінің үлес қайырымдылық қоры мұқтаж отбасыларға 2010 жылдан бас бері 40 үй салып берді. Сондай-ақ биыл Наурыз айында мақтааралдық Жомартжан Котте мақта жауапкерлік шектеулі серіктестің директоры Абдухашим Баев көмекке мұқтаж екі отбасыны қуантып, оларға екі баспана сыйлады. Сондай-ақ Зұлпархан Чалданов өзбек қазақ ұлттарының арасындағы ынтымақтастықты нығайтуда тиісті жұмыстардың жүйелі түрде атқарылып жатқанын да жеткізді. Алтай жігіт этномәдени бірлестігі қайырымдылық шараларда белсенді екенін атап өтті. Түркістан облысында үш филиалымыз бар. Бұл Сарыағашта, Мақтааралда, яғни Жетісайда. 50-ге жуық тәжірибелі өкілдермен бірге тату тәтті мынау осы жұмыстарды атқарып келеміз. Мына жаңағы ағаларымыз айтқандай, жақында мынау Түркия мынау сілкіністерде мынау кейінгі мынау су тасқын облыстарымызда да біздің этностардың біршама көмектері болды. Одан басқа мынау ақсақалдарымыз апта сайын жұмыс жүргізуде, яғни жастармен бірге мынау осы еліміздегі бірлікті тыныштықты сақтауда көптеген жұмыстарды атқарып келеміз. Алқалы жиында өңір басшысы Дархан Сатыбалды бұл кездесудің ел бірлігін нығайтуда маңызы ерекше екенін айтты. Сонымен қатар облыс әкімі саладағы мақсат міндеттерге де тоқталып өтті. Үлгілі облыс ретінде болайықшы. Мен шын айтсам, ұялым бірдеңке болып қалса, ай не болып қалды сендер, бірін жақсы едіңдер ғой деп. Кеше ассамблеяда да біздің Түркістан облысын мысал ретінде айтты президентіміз, көрдіңіздер, жақсы айтты. Осындай татулықпен, бітімгершілікпен, сондай келісіммен келіп, барлық мәселені шешіп отыр деп, осы Түркістан облысының тәжірибесін басқа облыстарда алу керек дегендей сондай ұсыныс айтты. Бірлікке үндеген басқосу соңы сұрақ жауап қаласып, жиынға қатысушылар өзекті мәселелер төңірегінде пікір алмасты. Айта кетсек, бүгінде өңірдегі Қазақстан халқы ассамблеясы жанында 11 этномәдени бірлестік пен 6 құрылым жұмыс істейді. Этнос өкілдерінің 92% мемлекеттік тілді жетік меңгерген.